өкінішке орай мынау жаңағы дәстүрлі емес өмірдің жақсы жағынан гөрі тозақты көбірек айтып, сосын былай сырт келбеті бір өте діндар сияқты болып жүрген кейбір дін өкілдері бар, бірақ отбасына келгенде әйелін бағаламайды, ата анасын сыйламайды, бүкіл комфортты жеке өзі үшін істейді. Олардың жаңағыдай сексологтары, коучтары, бәрінің әңгімесін сіз тыңдап отырсаңыз, ол жерде ата анаға илану деген нәрсе жоқ, тек екі адамның интимный кайфы ғана айтылады. Олардың басын ауыртып жүрген тақырып қазір сол төсектің айналасында бүкіл развратный ойларына сол ыңғайлы болып тұр. 30-ға әлі толмаған, 30-ға енді толған, бірақ төрт қатынның етегін ашып үлгерген. Ұлы далада пайғамбар шықпауының себебі неде? Пайғамбарлар көбінде қатты бұзылып бара жатқан қауымға түскен. Бізде пайғамбар түсуге мұқтаждық болмаған, өйткені дәстүріміз, салтымыз қатты үйлесіп, мына ұлы дала заңы пайғамбар түсуге мұқтаждық жасамаған.